Өзіне қарсы сын пікірлерді дұрыс қабылдап, тыңдаған адам дауыл өтінде қасқайып тұратын жасыл қарағай сияқты. Өзінің қатесін мойындаған адам асыл болат шыбық сияқты. 1000 градустық ыстықта қып қызыл болып, жанып тұрып, төске салып ұрсаң, сол баяғы темір дауысы шықылдап шығып, қанша ілсе де сынбайды. Өзінің асылдығын бәрде бір дәлелдеп тұрады. Ұсталар болаттан өткір қылыш, іліп түсетін пышақ соғады. Ал жасық темір сыңғыш, ыдырағыш келеді. Ондайды ұстаға алып барсаң, бетіңе қарап жынды деп күледі. Біз өмірде не қилы адамға жолығамыз. Біреулерді текті, тағы біреулерді тексіз ел бағасын беріп үлгіреді. Ондай адамдарға жолыққанда тектіні бір көрсем, айтқан сөздерін тыңдасам, ұрпағым одан лағат алса деп оған ынтыға қараймыз да, жұрт тексіз деп жатқан адамнан аулақ жүргін келеді. Ұрпағыма жамандығы жұғып кетер ме екен? Оны менен кезікпе қояйыншы деп бойыңды аулақ салғын келіп тұрады. Қазақ біреуге сүйінгенді нағыз ер азамат, болсаң осындай бол деп сүйінсе тағы біреуге, мынау жігіт емес төбет қой, айтып тұрған сөзін қараш, бар болғырдың деп кейіп жатады. Қазіргі қазақ қоғамында адамдар кімнің кім екен, оның сөйлеп жатқан сөзінің емеуірінен бірден біліп алатын болған. Оған 21-ші ғасырдағы интернет сиқырлы ақпарат ағымы куә. Біз күнделікті онда отырып, жер шарының барлық жеріндегі адамдардың тыныс тіршілігінен демде хабар тауып, жақсыны алып, жаманын қалдырып отырамыз. Осы бір үшбіріс қызыл тетікті басқан бойда саған керекті де, керексіз де шыға келеді. Қазақ елінде не болып жатқанын, кімнің кім екенін бір отбасындай біліп жатта болатын күнге де жеттік. Мен жоғарыда не үшін асыл менен жасықты, текті менен тексізді тілге тиек еттім? Себебі дәл қазіргі қазақ қоғамында өзін оң қырынан да, сол қырынан да көрсетіп, елге танымал болған бір-екі кейіпкер туралы аз кем айта кеткім келіп отыр. Оның бірі елге танымал ақын Гүлісхан Домалайқызы да, енді бірі Қыдырәлі Ораз Мырза. Гүлісхан Домалайқызы ел мақтанышы. Халқының зар мұңын елден бұрын көріп, елден бұрын айтып жүрген қазақтың тұғырлы азаматшасының бірі. Ол әлеуметтік желіде тым қатты кеткені үшін мен оған өте қатты сын айтқан едім. Ол көп ұзамай интернетте өзінің артық кеткен жерін дүзеп, шұғыл қайтарып алып, елді бірлікке, татулыққа шақырып, жерлестерін, өзінің артынан ерген жанкүйерлерін түгел сайламға қатынасуға шақырды. Әрі бұл ретке сайламда елін қазіргі уақыттық басқарып отырған президент Қасым Жомарт Тоқаевқа дауыс берейік деп сәлиқалы ойын ашық білдірді. Өзінің қателігін дер кезінде мойындап, көп алдында мынадай сөйлеуінің өзі ерлік екенін мойындауымыз керек. Мен алдыңғы бір лекциямда ақын жүрегі алдамайды деп айтқан болатынмын. Гүлісхан Домалайқызы сынды қабылдайтын, жалған атақ құмарлықтан аулақ, нағыз адам екенін дәлелдеді. Сондықтан мен оның осы бір ерлігіне тәнті болдым. Нағыз қазақ үшін жаралған жалынды жан екенін
айтпасыма болмады. Біздегі кейбір оқыған, мүйізі қарағайдай, зиялы ер азаматтар қателігі мойындағысы келмей, қасарсып жатқанда, заты әйел, ақын қызымыз, айдай әлемге шығып, қатесін мойындап, дергезінде дүзетіп үлгірді. Міне нағыз тектілік, міне нағыз көкжал тұқымы, осыдан кейінде оны жек көрген адам толыққанды өмірге деген көзқарасы жоқ адамдар деп ашық айталамын. Менің екінші кейіпкерім, басында ата жұртты құрып, Ергежан Біләлұлы менен дізе қоса жұмыс жүргізіп, Қытай қазағының мәселесін бір кісідей көтеріп жүріп, аяқ асты ата жұрттан бөлініп, Қытай таным институтын құрып, өз алдына жұмысын бастаған Қыдырәлі Оразұлы. Мені күні бүгінге дейін оны жамандыққа қимай келдім. Ол ата жұрттан бөлінсе де мақсат тілегі бір. Екеуі де Қытай қазағының қазіргі тағдырына ортақтасып, олардың құқығын қорғаса, оның несі сөкөт деп ойлап келген. Жуықта ата жұрт жігіттерімен төс соғысып, қайта татуласқанына тіпті де қуанған едім. Бірақ қадекең ата жұрттан бөлініп шыққан осы бір жылға таяу уақытта Қытайда туыстары ұсталып, консулагерлер мен түрмелерге қамалған қазақтардан арыз қабылдап, оларға жоқшы болған жерін өкінішке орай көре алмадық. Есесіне қасындағы кейбір адамдар арқылы әрегідік атажұрт еріктілеріне, Серікжан Біләлұлына, атажұрт еріктілерін қолдап жүрген адамдарға сүйкеніп, тиісіп жүргеніне қарап, япырай, мына жігіт шыныменен осындай кекшіл ме? Жеке бас араздығын бұндай қоғамдық іске неге араластырады? Елді шатастыра береді екен деп қынжылыс танытып келдік. Сөйсе қадекең, шынымен біздегі өздерін қуашауымыз деп жүрген адамдардың сабында тұрған жерінен көріп, тарып қала жаздады. Ол жуық арада WhatsApp желісінде атажұрт жігіттерін, ғалымды, атажұрт еріктілерін қолдап жүрген адамдарға қарата айтып тұрған мына бір сөзін естіп, сенген қойым сен болсаң деп басымызды бірақ шайқадық. Ол аталмыш сұхбатында атажұртты надан, тобыр дей келіп, олар кім? Әрбірденгеннен кейін Айбек Қалиды, Ахметбек Нұрсиланы талдайтын өңшен қара тобыр деп айды аспанға бірақ шығады. Қыдырәлі Мырза, мен сені танымаймын. Әлгінге дейін бетті-бет кезігіп көргенім жоқ. Сонда менің сенде ұзында өш, қысқада кегім жоқ. Шіркін-ай, қасқырда бір-біріне қастық жасамайды. Сен осындай азғындыққа қалай бардың? Сен жаман жақсы болса да Серікжан Біләлұлы менен бір мүдде жолында бірер жыл бірге жұмыс жасастың. Талай жерде бір дастарханнан дәм татып, бірге тату татты, қол ұстасып жүрдің. Айбек Қали менен Ахметбек Нұрсила сенің сол жолдасыңда, халық алдында жаппаған жаланы жауып, қалай қаралады? Мен сен оларға сын пікір айтар, олардың шектен шыққан сөздеріне тойтарыс берер деп үміттеніп жүрген. Алайда сен солар сияқты Серікжанды қаралайды, олардың сойынын соғады деп ойламап. Сонда сен
Bunday kadamga kalay bardın. Mına sözdürdü. Yel yurttan uyalmay kalay aytıp dursun. Ostan keyin kazak kalkına men Kıtay kazakına yokşu bolam. Men çinimen atajurtpen ten derecede jumış jürgüzüp yel senimen aktaymın dep aytıp körç. Kazak kalkı seni tüsün almay, er kıymay. Bul kalay boldu dep jürüşedi. Akırı sen öz bet berdiñdi, özün jırtıp. Atajurtpen Serikjan Bilasulu menen kanın men karşı ekeniñdi aşık aytıp saldım. Men basınan ayağına deyin kazak koğamın birge bolayık. Barlığımız jumulgan jüdüruktay birge bolıp Kıtay biyliginin dal kazır özündegi 3 milyon kazakka jürgüzüp jatkan genotsiptik sayasatına birge karşı turup ondagı tağdır bulungur bağırlarımızga araşa bolayık dep talay birlikke çakırdım. Alayda, Kıdıralı Mırza, sen siyaktı, Mayıskak, Jasık Demir siyaktılar, kayta kayta uyalmay, kızarmay, Kıtay'dağı arı taptalgan kazaklardın yokşusu bolmay, arın taptavşılardın sözün söylevi kazak el üçün ötü ağır soğuk bol tiydi. Al sen üçün tam beş oralı. Özün özü yerinen ürkütgün İki sözdü tam jağımsız obraz bolıp tarih betinde jazılıp kala bir etninde özün delildip berdin. Elin üşün ökünüş, özün üşün maskara boldu bul sözüm. Kürmetpen jazıuşu Kunanbay Bayjenolu. Menin WhatsApp telefonum 8747 287 4006.